Мен түсір. Мен сені Мына түсірейін ба? коробканы түсір, коробканы. Көрініп тұр ма? Тоқташы, Так, жігіттер, Ақтөбеден осындай посылка келді, заказ бердік. Ақтөбеден келді, мен мана аштым негізі. Ей, Ей, Айзек, үш тоқта. ты чего? Мында кел, мында кел. Әлгі мына көрсет қара. Міне, мынандай рулевой шлифт келді. Тапсырыс бердік, тез келді. Енді біз саламыз қазір. Мына коробканың ішіне өздерінің визиткалерін салып жіберген екен. Е, бұл жігіттер молодец болып тұр Ақтөбеде. Көлатқа базары, Сәңкібай базары 171, бутик 40, екінші этаж, бутик 29. Мен бұл жігіттен бензин насос алдым станциясын. Енді мынандай шлифт алып жатырмын. Осындай шлифт алдым міне. Рулевой шлифт. Так, Nissan Qashqai'дың рулевой шлифтін ауыстырайын дедік. Так, міне рулевой шлифт. Осы рулевой шлифтіні қазір саламыз біздер. Ол үшін мына жерде міне рульдің астында, мына жерде, так, мына жерде көрінбейді ол жерде. Әй, қалай көрсін? А, міне, міне. Мына тесік бар. И мына жағында да бар. Тап сондай тесік. Сол тесікке мынандай приспособление бар. Соны тығамыз да. Итереміз, короче. Жаңағы не мынаны итереді, короче, мына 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 клипсы бар ғой, мына клипсіні мынау мына мынаған ілініп қояды. Ау! Мынаған ілінеді екен, оказывается. Екі жағында да сондай. Сонда мынандай болып шығады. Енді мына нелерді атамыз жайлап, штекерлерді. Мына бір фишка, мында бір фишка. И сосын мына сары фишканы Ниссанның ағытып аламыз. ішінде көрінген жоқпын Ниссанның. Сары фишка, сосын астында екі фишка тұр. Сол екеуін үшеуін ағытып аламыз. Так, мына рулевой подушка ғой. Рулевой подушканың астындағы мына нені, фишканы, бір қара крышкасын бүйтіп кішкентай отверткамен мына жерде өзінің тығатын жерін жасап қойған әдейі. Сонымен бүйтіп құрттай чуть-чуть бүйтіп басып қалсаңыз, өзі атып шығады міне. Көрдіңіздер ғой, да? Соны бүйтіп жоғарыға көтерсеңіз, фишканың өзі атып шықты. Так, рулевой подушканы алып тастадық. Енді бізге мына гайканы ағыту керек. Так, міне біз ағыттық. Гайкасын ағытып босаттық. Қатты екен. Күшпен кетті. Гайкасы де шәуенмен кәдімгі японецтер жақсылап тұрып ойлап шығарған, да? Енді мына жерде бір крестовой болтик бар. Мына жерде біреу бар. Сосын мына жерде біреу бар. Үшеуі болады екен. Так, осылай тағытып аламыз жайлап. Екі жақ нені аламыз. Мынау ана дворникті қосатын, поворотник қосатын. Екі жағынан мынандай клипсы бар. Екі жағынан бүйтіп басып тұрасыз да, тартып басып шыға қояды. Ай, көрсетейін. Мына бүйтіп тұрған нәрсе ғой. Соны бүйтіп баса қоясыз. Бүйтіп шыға қояды. Көрдіңіздер ғой, да? Келесі жағы да солай. Бүйтіп екі жағынан басасыз да, міне астында, үстінде. Бүйтіп шыға қоясыз. Екі крестовой отверткамен бұрайтын саморезі бар. Шурупы бар, короче. Осы екеуін атқаннан кейін бері шығу керек. Так, міне алып шықтық. Артында екі штекер бар екен мына жерде. Сосын бір кішкентай штекер бар екен мына жерде. Үшеуін аттық. Енді мына астындағысы мынаусысы. Мынаусысын мына жерде кішкентай кішкентай нелер бар, үшеу. Соны мында саламыз өзіне. Мына өзінікін мында саламыз. И сонда дайын болады бәрі. Так, кейін қарай жинап алдық. Мына үш фишканы тықтық орнына. Орнына түсірдік. Енді орнына жинаймыз. Так, бір мәселе айтатын, жігіттер. Мына дүкеннен келеді ғой не шлифт, соны мынаны әбден салып болғанша мынаны алмаңыздар, потому что мына рульдің оборотына өзі блок қойып қойған ғой, чтоб мына бағытынан айырылып қалмау үшін. Мына блок блокировать етіп тұр мына, пока айналып кетпеу үшін, жинап болғанша. Сондықтан мынаны алмай тұратыңыздар әбден болғанша. Тап жаңа қалай алдыңыздар, тап солай орнына кигізе қоясыздар. Фишкалар өз орнына түсе қояды, жеп жеңіл, оп оңай түсе қояды. Мына японецтердің бір жақсы жағаны, бәрі оп оңай. Так, осылай астыңғы және үстіңгі пластмассаның орнына бекітеміз и мыналарды да орындарына саламыз. Бәрін бүйтіп бүйтіп қалсаңыздар, өз орындарына түсе қояды. Так, енді бізге мына осы үш фишканы орнына салу қалды, болды. Сонымен рулевой шлифт ауыстыр деген сөз, новый рулевой шлифт салдық. Так, бізде міне рулевой шлифт ауысты, енді мыналардың бәрі жұмыс жасап тұр қазір. Көп соны қазір радионы дауысын шығарамын қазір. Это ж твои подруги. Міне, басам. Себе подобных либо встречает, поэтому и счастливо Ой, с утра какая пора. шутка! Включай радио НС каждый. Дауысын басам, еще канал ауыстыратын істеп тұр. Узнавай курьезные новости. Аха. Канал ауысатын да істеп тұр. Енді трассаға шығып, круиз контрольді қосып көру керекпіз. Оны енді трассаға шыққаннан кейін көрсетемін. Қалғандарының бәрі істеп тұр. Енді видео ұнаған болса, лайк басып, тіркеліп, сіздердің құрметтеріңізге Нұрболат Абдуллин бір шырқап жүрсін. Мә, мына бірдеңе жөндегенде мынандай наборыңыз болса, рахат екен. Ішінде бәрі, мына уақ түйекке дейін, мына уақ түйекті тартатын мына кішкентай бастары бар осы, мындайларына дейін бар. В общем, пайдалы нәрсе екен мынау. Так, қазір круизді қосып көрейік, круизді. Так, Бөлек атап өтуге болады. Круизді, Бірінші кезекте 900 спидометрді. миллион теңге қосқан Қазақстан Халық Банкі және Кибер Энерджи Спидометрді 100-ге дейін апарайық қазір. Сондай-ақ кеше Самұрық-Қазына Жүзге дейін компаниялар апарайық. тобы тасқын салдарын жою үшін 15 миллиард теңге бөлді. Ал ҚазТрансОйлдың Круизді қосайық, міне, круизді қызметкері қосамыз. 80 миллион теңге жинап берді. Астанадағы іскер азаматтар қауымдастығының Круизге 300 қоямыз. кәсіпкері өңірлерге Міне, 104. 25 тонна гуманитарлық көмек Міне, аяғым жөнелтті. жеп қойды, аяғым жеп қойды. Өзге де ақпараттар: Газда емес аяғым. Экс-министр Қуандық Бишімбаевтың сотында Салтанат Круиз Мүлкінованың өзі таппады, туысы міне. Аида Ахмедина марқұммен жазысқан хаттарды 104-ке берді. қойдым Мұнда шамамен. Салтанат Қуандық Бишімбаевпен бірге Аяғым басып тұра отқан жоқ. алмайтынын, Таиландтан Өзі жүріп келді. психолог келіп, бірақ Бишімбаевқа ем Тормоз қабылдағанын басасыз, айтқан. круиз айырылады. Бассам, жынданып айғайлайды. Шынымды айтсам, мен